Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырымыз адал дос, амал дос деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Олай болса, мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Журналист Гүлжан Тұрсын және тағы журналист ақын Султан Ғазы. Кеш жарық студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыбымыз адал дос және де амал дос деп аталып отыр. Жалпы ең маңызды адам өмірінде ең маңызды дүние ол достығы. Жалпы дос деген кім? Остан бастап алсақ. Дос деген қуанышта да, қиындықта да қасында болатын және сенің жаныңды түсінетін, рухани жағынан сенің жаныңмен үндес адам ол дос. Асыл, сіздің ойыңызша? Дос деген ол Алланың берген үлкен сыйы. Өйткені сенің рухани тұрғыдағы күйзелгенің, қуанғаның бәріне кейіпкері болатын, соның қасында жүретін, қолдау білдіретін ең ыстық адамды біз дос дейміз. Ал достық ше? Достық деген сол жақын адамыңның өмір бойы өзіңмен тілеулес болып, ыстығыңа күйініп, қуанышың да бірге болатын, сол бір мерзімді айтады. Достық сезімнің мезгілі ғой, былайша айтқанда. Бір адаммен өмір бойы тілеулес болып өттің, онда сенің достығың баянды деген сөз. Мынандай пікірмен қаншалықты келісесіздер? Жалпы біз есейе келе достарымыздан айырылып, алыстап жатамыз. Бұл пікірмен келісесіздер ме жалпы? Енді ол есейе келе дегеннің сөзінің ар жағында бала күнгі дос деген әңгіме тұр ғой. Бала күнгі дос ол көбінесе мектепке бірге баратын, немесе ән сабағына бірге қатысатын, немесе көршің сабақтан бірге барып бірге келетін осындай достар. Ал енді шын дос өмірде не бір сынақтарда бірге өтетін, не бір сынақтарда сенің қасыңнан табылатын дос. Енді дос деген екі жақтан бірдей болу керек. Біреуі сені досым досым деп, екіншісі сені қашқақтап тұрса, немесе сенің тілеулесің бола алмаса, ол дос болмайды. Екі жақтан бір-біріне деген сыйластық болған жерде ол дос болады. Сондықтан дос көбінесе есейген шақта болады және ол жылдар бойы бүкіл сынақтан өтіп қалыптасып өзіңмен өзің жаңағы санаңмен түйсігіңмен мынау менің досым екен ғой деп қабылдайтын жағдайда. Сонда анау бала кездегі бірге араласып сенің жаныңды түсініп қуанышыңды да қайғыңды бөлген осы уақытқа дейін жеткен адамды біз дос деп айта аламыз. Нағыз дос, шынайы дос деп. Ал жалпы айтыңыздаршы, мысалы мектепте сыныптас досың болады, жаңа айтып кеткенде, жоғары оқу орнына түскен кезде жаңағы группалас досың болады. Ал енді жұмыс орнына келген кезде енді әріптес досымыз деп жатамыз. Жалпы осының барлығы амал досқа жата ма? Бүгінгі тақырыпқа байланысты айтсақ. Асылайсын. Енді жалпы амал дос дегеннің өзіне мен қарсы екенімді айтып келатқан адамын. Өйткені ол кезінде бір ғалымдардың ба, бір ойшыл жазушылардың ба айта салды әңгімесі. Осы қоғамның 21-ші ғасырдың басында айта салды әңгіме, біз қоғамға кәдімгідей сіңісті болып кеткен ұғым болып кетті. Жалпы әр дүниенің баламасы болады, қарама қарсы дүниесі болады. Мысалы жақсылық пен жамандық, бақ пен сор, өмірдің өзін бақи мен фәни деп жатамыз. Мысалы жалған өмір, шын өмір деп жатамыз. Сол сияқты бұл достық сезіміне келген кезде оның қарама қарсы ұғымы қас болу керек. Қас пен дос. Ал енді мектеп кезінде адам деген Алланың шығармасы ғой, ең ұлы шығармасы. Өмірің деген бір жүріп өтетін мезгілің, сол мезгіліңде, жастық мезгіліңде, оқушылық кезеңінде мысалы. Әрбір мезгілмен мезіретінде кездескен кейіпкердің бәрі саған тілеулес болады. Бірақ кезең-кезеңмен қырқаның астында қалып отырады. Оның бәрін енді хабарласпағанға, не болмаса бүгінге жетпегенге бұл амал дос деп жатқыза салуға болмайды. Болмайды. Тек қана олар кезең-кезеңмен қалып қойған өмірінің ең керемет сәттеріне куәгер болған тілеулес адамдары. Түсінікті, рахмет. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз. Мені ассалаумағалейкум. Жердің жаннаты Жетісудың тұрғындары. Мен Алматы облысы Еңбекші қазақ ауданы Қайназар ауылынан хабарластырмын. Аты жөнім Бектердің Бек Айбек.
менің қоятын сұрағым, құрметті асылаға, ассалаумағалейкум. Алейкум. Сіздің осы достыққа байланысты қандай шығармаларыңыз бар? Жалпы бұл шығармаларыңызды бір жеке кітап етіп шығару ойыңызда бар ма? Көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Алла сауыңыздар. Мұқағалидің өзі айтады ғой. Дос болам десең, досымды сыйла қымбаттым, досыңа сонда досың мен ғана қымбаттым. Дос болам десең, мендегі доспен достасқын, сендегі доспен дос болсаң да тұрмақпын дейді. Осы бір ғажайып шығармалардың жалғасы ретінде дос туралы жазып жатқан өлеңдеріміз бар. Енді айтып отырмын, ең бір ғажайып сезімнің бірі ол достық сезімі. Махаббаттың да туған жерге деген, ата-анаға деген, қоғамға деген, адамдарға деген достық бір бөлек, достық сезімнің де сондай бір сезімнің бір ең бір кереметі, адам үшін ең керекті сезім, ең керекті құндылық осы достық. Сондықтан бұл мәңгілік тақырып, бұл мәңгілік тақырыпты біз де жазамыз, бізден кейінгілер де жазады, бізден бұрынғылар да жазған. Сондықтан жазылып жатқан өлеңдер бар, Құдайға шүкір. Айбекжан жаңа сұрақ қойған. Мен жауап бере кетсем, мен енді осы қалам ұстаған қауым, журналистикада қауым бәрі біледі, мен жаңа Гүлжанат Мақұлжанова екеміз бұрыннан сырлас жақсы дос екенімізді. Гүлжанат туралы мен жазған әңгімем бар. Ақ көңілдің аты арып, тоны тозбайды деген. Құдай бұйырса, мен кітап жинақтап қойдым, енді шығарам ба деп отырмын. Жанымның саясы деген кітап. Соның ішінде Гүлжанат туралы мен әңгімелерім бар. Және басқа достарым да бар. Достарыңыз туралы жазылған кітап болып шығады ғой, иә? Ардақты ағайын, дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейне сюжетке назар аударайық. Одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қазақ ықылым заманынан достыққа ерекше мән берген, өмірде еш нәрсемен бағаланбайтын құндылық деп қараған. Халық арасында достық жайлы мақал-мәтелдер де жеткілікті. Досы көппен сыйлас, досы азбен сырлас, дос жылатып, дұшпан күлдіріп айтады. Досы жақсының өзі де жақсы. Бұдан дәстүрлі әдеп жүйемізде достыққа үлкен көңіл бөлгенін аңғаруға болады. Адал досты ажырату қиын емес. Ол қиналғанда қасыңнан табылатын, қысылғанда демейтін, қуанышыңды шынай бөлісетін жан жолдасың, сенімді серігің. Мұндай достық алдымен адамдар арасындағы сыйластықтан туады. Оған нәзіктікпен қарап, берік сақтау керек. Достықты теңізден терең, бұлттан биік бағалайтын адамдар оның қадір қасиетін көңілге түйіп, жүрекпен шынайы ұғына алады. Сырласы болып, жан жолдасының жай-күйін қабағынан түсінеді. Аталы сөзге тоқтаған қазақ халқы әрбір сөздің мағынасын терең ұғынып, байыппен бағамдай білген. Иманы берік, текті елдің ұрпағы жазылған жайдан жаңаша серпін алып, сүбелі сөзден орамды ой түйіп, дос деген киелі ұғымның қадырын қашырып алмас екен. Ардақты ағайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз адал дос, амал дос деп аталады. Енді жаңа сюжеттен байқағанымыздай, жалпы адал дос дегенді түсінеміз, әрбіріміздің өзімізге жақын адамымыз. Ал енді амал дос дегеніміз қандай? Енді амал дос деген негізі бір айтып тұрғандай бір сүйкімсіз достық қой енді ол. Мысалы, адам болғаннан кейін адамның басынан жақсы өтеді, жаман өтеді. Қазақта сөз бар ғой, ер азамат бір терінің ішінде бір толады, бір арыйды дейді. Ол өмір болғаннан кейін бірде бір шалқитын кезің болады, жұлдызыңның жанып, мінбер бермейтін кезің болады, бір кез болады, бір өмірде шатқаяқтайтын кез болады. Жаңағы Мұқағали айтқандай, өмір деген не десем, өзім екем, мен екем. Бірде шалқып шаруаң, бірде қашып берекен. Өмір деген не десем, өзім екем, мен екем дейтіндей, сол кездерде сыналады. Сол кезде енді амал досың сол кезде қасыңнан безіп кетеді. Қасыңнан безіп кетеді, сен ойыңа түйесің оны, әй, мынау болмады-ау деп. Бірақ енді біздің қазақ сабырлы халық қой, қоясың, бірақ та енді амал дос бермей ақ қойсын. Амал дос енді болмаған шығар, болса да көрмеуге тырысамыз. Адал достан құлай жарылқасын деп. Асыл, сіздің ойыңызша амал дос деген қандай? Енді ол тағдырымызда осы уақытқа дейін кездесті деп айта алмаймын амал достарды. Жалпы ұғымның өзіне қарсы екенімді білдірдім, бірақ иә, қолдау білдіре алмайтын, қолдау білдіретінге шамасы жетіп, халі жетіп тұрса да содан жалт беріп кететін,
өміріңнің бір қысылтаяң шағында бір шуағын төге алмауға төгуге жарамайтын азаматтар табылып жатады. Бірақ қазақта бір ғажап сөз бар. Есепті дос айырылмас дейді. Достықтың да есебі болу керек. Дәл бүгін қоғамда достықтың да есебі болу керек. Ол қандай мәселе деген кезде, мәселен бір тойына шақырды жақсылығына, иә? Қалтаңнан 100 мың теңгеңді бердің. Мә, досым. Анау бір жыртығыңа жамау болсын деп. Ол егер шынымен де соның сенің жақсылығыңды біліп, осындай заманда қалтасынан беріп тұрған ақшаның мына көң ағеділ көңіліңді біліп тұратын болса, ол да есепті болады. Бұл маған тай берді, мен тойына қой берейін деген дүние болмайды да. Тай берді ма? Мен де тай беремін дейді. Міне, қазақ сонда айтады, есепті дос айырылмас дейді. Достықты сыйлау деген, достық деген керемет, нәзік жіп сияқты. Бірақ осы жіптің ішінде түрлі элементтер болады. Сол сияқты дүние бұл. Достық деген керемет ұғым, соны ұстап тұратын жолдар болады. Асыл, енді қараңызшы, есепті дос айырылмас дедіңіз, иә? Жалпы енді бұның өзі жаңағы амал досқа келмей ме? Амал досқа бұны келтіруге болмайды. Өйткені кезінде жан жылуын біреу төгетін болса, оған да сен сондай дос болатын болсаң, жан жылуын беруің керек. Дүние жағынан көмектесетін болса, ол беруің керек. Сонда достық деген алыс-берістен тұра ма? Алыс-берістен тұрмайды. Бірақ досқа кім саған не береді, сен соны беруге міндеттісің ба? Сізге мысалы біреу жақсы сөз айтты ма, ол жылап жатқан кезде сіз жаман сөз айтасыз ба мысалы? Ал достық деген киелі ұғымды ұстап тұратын осындай дүниелер ең нәзік, мен жолдарын айтып отырмын, ұстап тұратының. Ол есеп деген кезде мына бақа есеппен етіп, ой бұл есептесіп жетіп қалған азамат екен ғой деп ойлаудың қажеті жоқ. Ондай ұғымға қажеті жоқ. Бұл керемет сезімді ұстап тұратын жолдарды айтып отырмын. Сан тараптан 360 градус болса, 65. Әрбір градусы сол достықтың нүктесіне жету керек та. Ол жан жылуы болу керек, ол жақсы сөз болу керек, ол енді асыл дұрыс айтып отырсыз ғой, бірақ қараңызшы, жаңағыдай достың өзі енді саған жылы сөз айтса, сен де оған жылу, мұның өзі амал досқа әкеліп тұр ғой. Жоқ, бұл амал дос. Бұның бәрі есеп болып тұр ғой сонда. Жалпы мен амал достың өзіне қарсымын. Мен егер 100 досым болса, 100 досымның тегіс халін сұрауға міндеттімін. Шамам жеткенше достарыммен әлімдеген. Ал енді қараңыздаршы, жалпы достық міндетпен өлшене ме? Енді жаңағы асылдың айтып отырған сөзінің тоқ етері, керек кезде қол ұшын созу ғой. Достың ба, керек кезде қол ұшынды соз. Ол шайқақ шайқалып бартқан кезде бір жағына сүйеу бол. Ал сонда саған керек кезінде көмек бере алмай қалса, дос қашатпай ма? Жоқ, сен оны көріп отырсың ғой, оның жағдайын түсініп отырсың ғой сен. Ол о жағына көмектеспесе, тіпті тойыңда жаңағы 100 мыңды беріп көмектеспесе, тойыңда жүгіріп кеп, басынан аяғына шейін отыңды жағысып, қазанды қайнатып көмектессе, бол сен ризасың. Сен өйткені оның жағдайын бәрінен жақсы түсініп тұрсың. Ал енді былай айтып жатамыз, иә, жалпы ең жақын досың ерің немесе әйелің деп жатады, иә, жаңағыдай. Ал қалғанның бәрі амал дос деген сөзді жиі естіп жүрміз. Осыны қалай естисің? Мысалы, амал болмаса да уақытша достар болады. Осыны қалай түсінесіз? Ол да бір қате ұғымның бірі деп есептеймін. Жалпы адам деген бәрі пенде, пенденің бәрі кемшілікте. Мысалы, бұл айтылған сөздің бәрі ғажап болатын болса, не болмаса өміріміздің керемет бір тұтқасы болып болса, қазақтың мақалына шүлікпесе де абай. Қаншама мақалдың өзін жоққа шығарды хакіміміз. Сол сияқты, мысалы, ер мен әйел бір-біріне жан жолдас, қалғанның бәрі достықтан кету керек деген сияқты әңгіме болмау керек. Ол өмірдің өз заңдылығы. Ер азаматтың да қабырған қайысып, бір қайғыдан қан жұтып тұрған кезде сүйеу болатын достарың болады. Жардың орны бір бөлек дүние, ол достық бір бөлек. Мысалы, сыйластық жеңеді дейді. Махаббат семейді дейді. Жақсы, рахмет асыл. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыздар. Саламатсыз ба? Шарп, барлықтарыңызға амандық тілеймін. Енді қазіргі заманда майы дос бар ма, жоқ па?
Көрермен, сіздің ойыңыз қандай? Ой, жоқ қойдым. Пайдасы болса дос болады, пайдасы болмайды. Түсінікті, рахмет көрермен. Өзіңізде жалпы досыңыз бар ма? Шынайы досыңыз, жақын досыңыз. Көрермен, естіп отырсыз ба бізді? Байланыс үзіліп кеткен сияқты. Көрерменнің сұрағына жауап бере кетсеңіздер. Бүгінгі жоғанда дос бар ма деймі? Менше бар. Мысалы, мен өзімнің қызмет істейтін Жетісу газетінде, анау студенттік кезден, студенттік кез бізде 86 жыл басталды. Сол кезден бірге келе жатқан менің Гауһар деген досым бар. Гауһар деген біздің газеттің, Жетісу газетінің жауапты хатшысы. Мысалы, мен өмір болғаннан кейін кейде тығырыққа қатірелесің, кейде бір мәселенің шешімін таба алмайтын боласың. Сол кезде міндетті түрде мен Гауһарды іздеймін. Міндетті түрде мен Гауһарға барам, Гауһар мен түрімнен бірден білетті есті жат дейді кабинеттің есігін жауып. Сосын ішімдегінің бәрін ақтарам. Ол сол кезде тоқ етерін осылай болса деп тұрған менің ойымды айтып беретті, сол жолға салып беретті, ауытқып тұрасың ғой бүйтіп қай шешімге бағынарыңды білмей. Сонда шынайы кеңесін береді. Қалай дос деп айтпаймын мен оны. Мен 86 жылдан бері есептей ғой, 30 бәлен бай жыл. 30 жылдан асты. 30 жылдан бері қарай біз студенттік кезде 5 жыл жатақханада бірге тұрдық. Бір газетте істеп келе жатқанымызға міне 20 бәлен бай жыл болды. Енді Гүлжан апай дұрыс қой. Бірақ ол сіздің қасыңызда бірге жұмыс жасайсыздар. Ал егер де ол кісі басқа жақта жұмыс жасаған кезде, мүмкін сізге осындай қолдаулар көрсете алмас па еді? Сол кезде сіз оны шынайы дос деп қабылдар ма едіңіз? Енді шынайы дос болу үшін сол бір газетте істеп өмірге бірге жатқан сөйтіп жаралған шығармыз бір-бірімізге қол үшін беруге. Ол да бір жағдай бола қалса жүгіріп кеп мен сұрасады. Мен өйткені оның бүкіл өмірі көз алдымда ғой. Бүкіл өмірі көз алдымда мен оның қалай шешім шығару керекін топшылай аламын. Ата-анасын да білемін, балаларын да білемін, келінін де бірге түсіргенбіз дегендей. Сол кездерде мен шынайы құда-құдағиын да білемін, қалай шешім шығарып беру керекін білемін. Ол да маған сондай бүкіл өмірім алақандағыдай болғаннан кейін ол маған көмектесе алады. Сондықтан да енді тағдыр қосқан дос шығар. Дұрыс айтасыз Гүлжан апай. Қымбатты көрермен, дәл қазір екінші сюжетімізді көріп алайық, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Дос деген дүниеде ең жақын адамын. Түсінген болғанша жүз досым болсын дейді. Досыммен бір нанды бөлісу керек. Қиыншылықты да, жақсылықты да бірге өткізу керек. Қазір достықта амал дос деген бар. Бұл образы түрде алынған сөз болғанымен, өмірдің өзі жалған екенін ескерсек, амалдап жүру жөн бе дейсің. Мектепте оқып жүрген кезде сыныптас досың, университетте курстас досың. Еңбекке араласа бастаған соң, жан жағыңды мүлдем басқа адамдар қоршауы мүмкін. Оның бәріне достық көзқараспен қарай беруге болмас, бірақ оның бәрі қас емес. Испан жазушысы Герасин былай дейді. Достығың да, дұшпандығың да мәңгі болады деп ойлама. Бүгінгі досыңа ертеңгі қарсыласым деп қара. Тіпті бітіспес жауыңа айналып кетуі мүмкін. Бұл сөздердің астарында өмірде болған түрлі жағдаят жатыр деп ойламайсыз ба? Соқыр сенімен өрсі қысқа достықты таңдап, өкінгендер қаншама. Сонда Әйтімбет шешен айтқан екі достықты қалай ажыратпақпыз? Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз адал дос, амал дос деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Жалпы енді дос пен жолдастың айырмасы қандай? Осыны анықтап алайықшы. Екеуі екі түрлі нәрсе ме? Әрине, жолдас деген көп қой. Жолдас деген көп. Мысалы, әсіресе мына ақын, жазушы, әнші, біздің ортамызда жолдас көп. Өйткені біздің көңіліміз асып-тасып тұратын, ән жерді жақсы көретін, той-томалақты жақсы көретін адамдарымыз, сондықтан біздің жан-жағымызда жолдас көп. Дос деген соның ішіндегі санаулы қалыптасқан, өзің дос деп ар жағыңнан өзің біліп тұратын, керек кезде шақыратын, керек кезде ақылдасатын, керек кезде бір жаңа шығысатын, пәленбай жыл бойы бірге келе жатқан, отбасыңмен бәрімен араласып, бір-бірің сеніміне кірген адам дос деген. Жолдас деген, жолдас көп.
Мен бирге кызмет сийтин кичкентай болсо да, асылда маган жолдос дегендей. Осындай сонда жолдос дегенimiz жалпы жолда кошулган дост айтабыз. Бул дурус па? Асыл сиздин оюңузча. Атаунун өзүнөн сол сиздин айтып отурган сабылыңыз дурус секилди. Мисалы мен адеби турада бир балама ретинде бир мисал келтирейинчи. Мисалы шыңды биз таудын ушар басын биз шың дейбиз, э? Итекте оның тауды асқақ қып көрсетіп тұрған, итегінің кеңейген көрсетіп тұрған әр төбеге біз шың деген атауды бермейміз ғой. Сол секілді өміріңде жан аямас, көңілін аямас азамды біз дос дейміз. Сол шың сияқты бейік тұрған оғымды. Ал өміріңнің әр сатысында кезесе берген адамның бәрін жол дос деп айтуға болмайды. Олар төбе сияқты жолдастар. Бірақ олар да өз естелігімен. Сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Құрметті жетісу телеарнасы, бұл бағанағы көрермендеріңіз Бектердін Бек Айбек. Мен бұл жолы сұрағым емес, өз ойымды айтқым келіп отыр. Мына жерде тақырыпта адал дос, амал дос депті. Бірақ үшінші достық бар, соны естеріңізге салғым келіп отыр. Арам дос деген. Енді бұл үшеуінің арасындағы осы ең сорлы достықтың бір түрі осы арам дос деп санаймын өзім. Себебі арам дос деген ол тек өз мүддесі үшін ғана пайдаланатын достық деп ойлаймын да. Енді амал дос оның маңында бір түк болмағандай секілді. Енді амал дос жарайды, ол бір не секілді ол деген өзінің бір керек кезде ғана алып, керек кезде тастап кету. Ал арам дос деген ол нағыз сорақылық адам бойында. Соны айтып келген. Көрермен, өзіңізде шынайы дос бар ма? Әрине бар, бірақ шынайы доспен қоса арам достар да бар, оны мен жасырмай ашық айтылым. Сіз сондай да көрген кезде бірден араласпай кетесіз ба, жоқ әлде араласып жүре бересіз бе? Мен ондайды көрген кезде барлық байланысты тоқтатам негіз. Оны себебі бір алланың өзіне беремдер. Ал қазіргі уақытта шынайы дос бар ма? Аллаға шүкір, бар, өте көп. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді көрерменнің пікірімен қаншалықты келісесіздер? Үшінші дос туралы айтуға ұмытып кеттік деп жатыр. Жалпы арам дос деген. Ол осы амал дос несі ғой. Қасындағы амал дос, арам дос екеуі бір мағына ғой айналып келгенде. Менің анам өте мақалшадан болған. Содан менің ол кісіден жаттап санама құйып алған мақалдарым бар. Мысалы, өмірде бір нәрсеге өкпелеп келсем, ренжіп келсем, торығып келсем, достың сатқындығын көріп келген кезде анам маған екі мақал айтатын. Жақсы өзі дөкпелетпейді, жаманға өзім дөкпелемейім дейтін. Екінші мақалы, ақымақты кешпесең ақылдылығың қайсы дейтін. Мен осылай арам достың пиғылын көрінде. Дос деген сөзге арам дегенді қосуға бола ма жалпы? Дәл осы сұрақтың жауабын жарнамадан кейін білетін боламыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, одан кейін біздің экраннан алыстамаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар Аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды.
Ардақтағайын, бұл сыралғы хабары. Бүгінгі біздің тақырымыз адал дос, амал дос деп аталады. Хабарласыңыздар. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба, Рошан апа? Саламатсыздар ме. Қонақтарға сәлем бердік баршаңызға. Мен мынау бүгін дос туралы қалай еді, амал дос? Адал дос, амал дос. Адал дос деген тақырып болып отыр екен, мен өзім бір ойымды айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мынау достық ең қасиетті сөз ғой. Қасиетті сезім, ол тек жөнді адам арасында ғана болатын, қалыптасатын жағдай. Өздері жаңағыдай құрмет негізінде ғана болатын нәрсе. Содан кейін мынау бір жаман дос деген енді деген бір тақырып не бар еді әлгі мақал. Жаман дос көлеңке, басыңды күн шалса қашып құтыла алмайсың. Басыңды бұлт алса іздеп таба алмайсың деген Абай атамыздың мақалы бар еді. Абайдың сөзі ғой бұл. Иә, Абайдың несі ғой, мақалы ғой. Сондықтан мен қазіргі кезде амал дос, адал дос деген жаңағындай достар көп қой, бірақ соның ішінде досыңның кім екен, жаның қысылғанда, басыңа іс түскенде кімнің дос, кімнің қас екенін сонда ғана білесіз. Амал дос дегенің жаңағындай қызметің жақсы болса, қолыңда байлық болса, ақшаң болса, сол кезде болатын амал жаңағындай арам достар деген сондайды айтады. Адал дос деген жаның қысылғанда көмегін аямайтын, өзің жаныңмен жаныңды қинап жаңағындай бірге болатын сондай достарды айтамын. Өзімде бізде 8 жанұя болдық. Мен өзім жолдасым дәрігер болған. 8 дәрігердің ортасында мен мамандығым басқа ғой, жаңа өнер саласындыкі. Сонда адал дос болдық біз. Ол кезде 80 жылдары ғой енді. Керемет байлықты да қуған жоқпыз, ақшаны да қуған жоқпыз. Бір-бірімізге сондай керемет адал дос болдық. Сондықтан да арам достар көп, адал достар бар. Жаңа жалған достар да көп. Сондықтан да нағыз дос ең қасиетті жаңағы сезім деп ойлаймын өзім. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Көрерменімізде айтып жатыр, иә, жалпы адал дос та бар, жаңағы арам дос та, жаман дос та деп жатыр, иә. Енді асыл өзіңіз айтыңызшы, жалпы дос деген сөзге арам деген сөзді қосу дұрыс па? Жалпы пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өмірден өтерінде үш сөз айтқан дейді да, Аллаға бағыштап, мен сенің ұлы достығыңды аңсаймын деп. Мынау дос деген керемет сезімге біз аламыз да түрлі ұғым береміз, түрлі сипат береміз. Адал дос дейміз, арам дос дейміз, амал дос дейміз, жаман дос дейміз. Жаман дос дейміз. Дос деген керемет ұғымға біз не үшін сондай бір дүниелерді беруіміз керек? Мысалы, әдеби қаншама кейіпкерлер бар. Шетел әдебиетін алайық, Толстойдың шығармасын, Достоевскийді, өзіміздің әуезовтерді алайық. Қилы заман кезінде басына көлеңке бұлт шалған кезде басын қайып кеткен адамдар бар. Оларды жаман дос деп әуезов жазды ма, мысалы? Не болмаса бір жазушы амал дос деп жазды ма? Жазған жоқ. Олар достықтан кеткен адамдар. Достықтың шыңына жете, бағанағы мен айтқан шыңға жете алмай орта жолда қалып қалған олар кейіпкерлер бір. Оларды бәрін дос деп жатқызуға болмайды. Дос деген бүткіл қолындағы мүмкіншілігін сенен аямайтын, өзімен сені бірдей көретін, аңсары саған ауып тұратын, сағыны іздеп тұратын адамды дос деп айтуға болады. Қалғанын бәрін досқа жатқызуға болмайды. Бірақ қазіргі заманда шынайы осындай сіз айтып отырған достар азайып бара жатқан жоқ па? Азайып бара жатыр деп айтуға болмайды. Кезінде данышпандар адамның, жалпы азаматтың қасиеттерін үш түрге бөліп анықтайды екен. Тектілігін, талбесігінен анықтайды. Дана болатын болса, оны арманның асқақтығына қарай анықтайды. Ал адамдығына келген кезде оны достарына қарап анықтайтын болғанда, мысалы, қазіргі заманда ондай жоқ деп айтуға болмайды. Кім жақсы, кімнің жүрегі жылы, оған сондай жолдастар, сөз түсінетін адам болса сөз түсінетін жолдастар. Жалпы дос болу үшін адаммен көзқарасың, пікірің ұқсау керек пе? Пікірлес достар бар,
ниеттес достары бар, мысалы. Оның бәрі дос. Сол дос деген қастерлі ұғымға лайық адамдар. Өйткені сенің жаныңды ұқпаса, сен жақсы бір дүние айтып отырған кезде, одан кемшілік іздеп тұрса, оны сіз дос деп қабылдай аласыз ба? Бір жақсы дүние жарқыратып дүние айттыңыз, бір ұлтқа, руханиятқа пайдасы тиетін бір сүбелі ой не болмаса, тың дүние алып келдіңіз, соған бір жүрегіне жетіп тұрса да, ой, менің бір ниетім осындай дүниеде, сол ниетімді дөп басқан, пернелерін дөп басқан дүние болды деп қолдау білдірмесе, ол сізге дос бола ма? Енді қараңызшы, жалпы жұмыста болсын, жаңағы сабақ дедік, мектеп дедік, осының бәрі айналып келгенде амал досқа жатпай ма? Мен оған басып өтім қарсымын амал дос дегенге. Менің балашақта бірге өскен достарым бар, кейін хабарсыз кеткен. Олар мен үшін дос. Олар менің ең тәтті кезеңімде жанында бірге болған достарым. Қазір араласпасаңызда да сіз... Араласпасамда мен оларды жүрегімнің түкпірінде сақтадым. Өйткені олар сол өтпелі кезеңінің керемет естеліктері болған, куәгерлері болған естеліктеріне достарым. Сондықтан оларды мен дос ретінде мүмкін қайдан білем. Өмірімнің соңында сол олар тұрып жатқан өзімнің туған жеріме барып тұратын жарым. Сол кезде қайтадан байланған үзілісіміз жалғанатын шығар. Оның бәрін өйтіп сыртқа сырып салуға болмайды. Кезең-кезеңмен, дәуір-дәуірімен буын алмасқан сияқты, достарыңды алмасып отырады, әріптестеріңді алмасады. Енді қараңызшы, сол кезең-кезеңмен деп айтып отырмыз, иә? Ол бұрынғы кезде жаңағы кезең-кезең қалып қалды ғой. Жалпы соның барлығы амал досқа жатпай ма? Сіз мәселен 11 жыл бірге оқыған ең жақын құрбыңыз болды, иә? Сырластыңыз, одан студент кезде қолдау білдірді. Өкінішке орай тұрмыс құрды. Ол басқа үйдің отанасы болды, сіз басқа үйдің отанасы болдыңыз, хабарсыз қалдыңыз, ал сіз оны амал досқа жатқызасыз ба? Ол дер кезінде сізге қамқорын, жүрегін жылуын арнады ғой. Кейін тағдыр екіге ажыратып жүрді. Екеуіңіз екі мекенде ғұмыр кешіп жатсыздар, екі бастаудан су ішіп жатсыздар, иә? Екі өрістен отап жатсыздар былайша айтқанда. Ал сонда өмірінің ең тамаша сәттерін бірге өткізген сол досыңды, хабарсыз қалған досыңды амал дос деп қалай қиясыз мысалы? Сондықтан да дос деген ұғымға қарама қарсы бірақ дүниені айтуға болады, хас деп болды. Амал дос, жаман дос дегендер оны достықтың сатысына көтерудің қажеті жоқ. Сонда бәрі дос қой? Жоқ. Саған ниеттес адамды қалай сіз дос деп айтасыз? Рахмет. Досты ерекше бір талғаммен елеу керек сияқты да адамның өзі. А мынау менің досым, шынайы досым деп болды. Жаңағы асыл бір жақсы сөз айтып кетті, мен соған қосып жіберейінші. Жалпы адамның болашағын жаңағы талабына қарап, арманына қарап білесің. Адамның қандай екенін, адамның адамдығы, азаматтығы қандай екенін досына қарап білесің деді ғой. Сол кезде қазақта бір жақсы сөз бар. Досыңды көрсетші, кім екеніңді айтайын деген. Мен осы сөздің мағынасы терең. Досыңды көрсет, кім екеніңді айтайын деген. Дос сенің өзің ғой, өзіңнің айнаң. Соны аңсап тұратын, сағынып тұратын дос дегені жаңағы бала кезде болып, кейін әртүрлі тағдыр әртүрлі болып, жол әртүрлі болып кеткен. Бірақ жүрегің түкпірінде сен оны аңсап тұрсың. Көрген кезде құшағыңды айқара ашып жүгіресің ғой. Рахмет, Гүлжан апай. Енді асыл айтыңызшы, жалпы сіз шынайы менің досым деп жүрген адамыңыз, сізге де дәл сондай қарым қатынас, достық сезіммен қарай ма сізге? Қарайды, әлбетте. Сіз оған сенімдісіз бе? Оған сенімдімін, әрі мақтанам, әрі қуанам. Өйткені өмірдің түрлі жағдайы болады. Бір аттап қарғып өтетін жеріңнен қарғып өте алмай қап бір ома қасып жатқан кезде саған алыста жүрсе де әй бауырым өстіп қалыптың ғой деп тура өзіңнің жан жылуыңды оған арнаған өзіңе қайтарып отырады. Гүлжан әпкеміздің айтқандай адам деген өзіңнің айнаң, дос деген сол сияқты. Менің сезімнің үддесінен шығатын сезімді маған ұсынып отырған кезде мен қатты қуанам. Ондай достарым біреу ғана деп бір бас бармағымды бүйтіп бүкпеймін. Ал қараңыздаршы, жалпы шынайы менің досым деп жүрген адам бір кездері жаңағыдай сатып та кеткен жағдайларды көріп жүрміз, иә? Бірақ күннің ішінде жаңағы сатып, жаңа сіз айттыңыз ғой, сатып та кетеді деген сияқты. Өмір ғой енді ол. Осындай да болады сіздің ойыңыз. Ондай да енді әттеген ай дейсің. Өйткені адам ғой, бәрі кемшілікте. Менің, біздің қоғамның қателігі адамдар өз-өзін ең жоғары элитаға қою, не болмаса өз-өзін ең асқақ сезіну.
адам деген кеудесі қуыс пенде, ол мың жерден жақсы болсын, мың жерден аршында жүретін бір жүресі болсын, бірақ ол да сүрінетін кез болады. Рахмет, асыл. Гүлжан апай, жалпы өзіңіз бала кездегі жаған мектепте достарыңызды әлгінге дейін дос деп санайсыз ба, араласып тұрасыз ба? Енді бұл класстас деп, ауылдас деп араласамыз ғой. Бірақ дос емес. Бірақ дос емес, мен ондай дос қалған жоқ қой деймін. Бала кездегіден ешкім қалған жоқ. Кейіннен осы қызметте жүріп біте қайнасып кеттік қой. Ал жалпы бала кезіңізде достарыңыз болып еді? Бала кезде болды ғой, бірақ көбін мен қазір араласпаймын. Иә, ол кезде мүмкін жаңағыдай дұрыс түсінбей, мүмкін осыны амал досқа жатқыза аламыз ба? Жоқ, амал дос емес. Біз кішкентай ғана шағын ауылда тұрдық. Ол ауылда 20-30 үй болды. Біздің класта бір 10 шақтық бала оқыды. Оның өзі менің кейінгі ініммен дос болып кетті біздің балалар. Араларымыз 1 жас, 2 жас болғандықтан. Сонан кейін білмеймін. Жалпы айтыңыздаршы, достық ер мен әйел деп бөліне ме? Ермен де дос боласың ба дейсің ба? Ермен енді пікірлес боласың, мақсаттас боласың, бірің жан дүниесін түсінесің бе? Бағалайсың оның, жақсы қасиеттерін бағалайсың. Мысалы, мен өз басым адамның сана сезімін не қарай, түйсігіне қарай. Ер болсын, әйел болсын. Әйел болсын, аха. Қазір интеллектісі мықты деп айтады ғой, мен сондай адамдарды жақсы көрем. Интеллектісі мықты. Сенің жан дүниені, деңгі саған не керек екенін, сенің ренжіп тұрғанды, қуанып тұрғанды түсіне алатын, сөйлеспей-ақ түсіне алатын. Сондай интеллектісі мықты адамдарды мен жақсы көрем. Бірақ бұлай айтып жатамыз, жалпы, ер мен әйелдің арасында достық болмайды. Түптің түбіне келген кезде ол махаббатқа ұласады деп жатады. Осы қалай ойлайсыз? Енді бір партада отырған кезде сырымызды айтып, шынымызды айтамыз, сырымызды айтамыз деп шынымызды айтып қоятын бір құрбылар болатын. Бірақ енді оның бәрін айтып отырмын ғой. Олар да ертең бір үйдің отанасы болады, одан кейін хабарласып жатсаң, күйеуіне қызғаныш пайда болып қалуы мүмкін. Сонда жоқ па ер мен әйелдің арасында? Болмайды негізі. Болмайды. Қыз бен жігіттің арасында меніңше болмайды. Өйткені құрбы мен құрбы, ер мен әйел қашан бір-бірін ақтарып сұрайтады. Мүмкін мынандай қыз келіншектер болады жаңағыдай, қыздарға айтамайтын сырын бір ер балаларға айтатын деген сияқты. Енді ол жас кезде болады ғой, бозбала бойжеткен кезде болуы мүмкін. Енді үлкейген кезде болмайды ғой, отбасылы болып, балалы шағалы болып. Біз құсап бала сүйіп, немере сүйіп отырған кезде. Бірақ жаңағыдай отбасын бір-біріне шақырып, тұрмысқа шығып кетсе де, не болмаса үйленсе де, бір-бірімен араласып жүрген достарды көріп жүрміз ғой. Бар, мысалы, біздің курстастарымызбен араласамыз әлгінге шейін. Курстастарымыздың әйелдермен араласамыз, оларды бір-бірімен қонаққа шақырамыз, студент кезде қызықтарды айтамыз, бір-бірімізбен қызмет барында бір-бірімізге жаңағы қолдау көрсетеміз. Мысалы, мен курстастарым бар, басқа қызметтерде отырған. Мен олардың газетке мақаласын шығарып беруге көмектесем деген. Демек, сіздің ойыңызша ер мен әйелдің арасында достық жоқ? Жоқ. Жалпы, асыл, сіз айтып жіберіңізші осыны. Сізде бар ма осындай достарыңыз? Айттым ғой, мен шын сырымды айтам деп шынды айтып қойған құрбылар болды. Қазір араласпайсыздар? Иә, араласпаймыз. Өйткені ол қысқа дүние болатын сияқты. Өйткені қанша дегенмен әйелдің жан дүниесін әйел адам жақсы біледі. Ер адам әйел адамға сырын шашып, мұңын толық аша бермейді ғой. Сондықтан ер мен ер, әйел мен әйел. Негізі достығы ұзақ болады. Өйткені отбасылық жағдай болсын, мысалы, күйеуінен қысылмай құрбысын шақыра алады. Менің досым еді деп бір ер азаматты шақырып отыр. Жалпы өзіңізде дос көп пе, жолдас көп пе? Мен достыққа ерекше бір талғаммен, бір қырағы көзбен қарайтын адамын. Өйткені айтып отырмын ғой, әрбір төбенің бәрін шыңға баламайтын сияқты. Әрбір өмірімді кездескен бір сәт болсын қолдау білдірген адамның бәрін ой дос деп жақын тарта бермеймін да. Бірақ сыйға сый, сыраға бал деген сияқты, мен де оларға жақсылығымды жасауға тырысам, бірақ досым бар. Бір көп те емес, бірақ сол саусағым мен санайтындай ғана азаматтар, нағыз достыққа лайық азаматтар. Жалпы достық жас ерекшелікке қарайды ма?
менчи жас эрекшелике карамайды. Мисалы мен жакшы араласатын достарым бар. Мен булай өзүмдүн тилде подружка дейбиз го. Подружкаларыбыз бар. Жасы менен әлдеқайда киши. Бірақ та оның сөйлеуі, ойлауы өзіміздің дәрежелесі өзімізбен бірдей. Керек жерде өзімізге ақыл айтып, өзімізге жөн сілтеп, қалай істеу керек екенімізді айтып жатады. Сондықтан жастың ерекшелігі емес бұл жерде. Сыйластық қой. Сыйластық. Сіздің ойыңыз. Адамның басын қадірлеу. Енді мен осы жерде Жазиралы Жаркентте біздің ауылда бір үлкен аға бар, өзімізбен көрші тұратын Аманжолды деген. Сол кісімен бір қырға шығып бір өріске малайдаған кезде бір сөйткен кезде керемет, ол кезде мен оқушы кезім ғой, керемет сөйлесетін. Сол кісімен әлі күнге дейін бір дос ниетте сөйлесіп тұрамын. Әрбір жазған шығармама қуанып отырады мысалы. Соған қарағанда мен ойлаймын, достық деген жасқа қарамайды. Достық деген, өйткені болар бала бесігінен ғой байқалады. Жастың өзін ақылы сондай көлдәрі ақылмандармен тең дәрежеде сөйлесетін алғыр жастар бар да. Сондықтан ол ақыл өрісіне барай, дүние танымына қарай бір-бірімен жалғанатын алтын жіп сияқты достық деген. Сондықтан ол жас шектеу қойып, 60-тағылар мен 60-тағылар дос болады деген дүние емес қой. Оларды құрдас деуге болатын шығар қатарластарды. Ал жалпы ниеттес пікірлес адамдарды дос деп айтуға болады. Хабарымыздың аяқталуына біраз минуттар қалыпты. Қорытындыласақ хабарды. Гүлжан апай, өзіңіз бастасаңыз. Енді мына үлкен ой қозғады. Шындығымен бір өткенімізге, бүгінгімізге есеп беретін, тіпті көрермендердің өзі солай есеп беріп отыр деп ойлаймын. Осы менің досым кім? Осы маған қандай достығы өтті дегендей. Достығымыз, дос адамдар көп болсын. Адамдармен дос бола білудің өзі, сыйласа білудің өзі бір-біріне қадіріне жету, еркек болсын, әйел болсын, замандасының басын қадірлей білудің өзі достық деп ойлаймын. Бұның өзі рухани сенің жан дүниеңнің үлкендігін, кеңдігін көрсетеді және заманға, басқаларға үлгі болады, заманды ұстап тұруға, жақсартуға септігі тиеді деп ойлаймын жан жағында адамдармен дос болу. Асыл, өзіңізден. Енді бір жақсы бір сөз оқып қалып едім бір. Сонда айтады, мына мемлекеттік заң дейді. Әрбір адамды басқарады дейді. Ал ар заңы дейді, дана адамдарды басқарады дейді. Сол ар заңы бақылауына алған азаматтарымыз көп болсын. Сол азаматтардың екі өмірін абаттандыруға ниеттес болатын достары, шынайы достары көп болсын, қастары аз болсын. Барлық алаш жұртына кешегі қасқайып тұрып, бір-бір үшін қасам ішкен тектілердің сарқытындай бір ғажап-ғажап достар бұйырсын деп тілеймін. Рахмет. Бүгін студиямызға келіп осындай мазмұнды өте әдемі әңгіме құрғандарыңызға алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, бүгін біз ойлаймыз сіздерге өте бір керек, өте бір жүректеріңізге жететін әңгіме айттық деп, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Адал достарыңыз көп болсын.